Семейден шығып келе жатырмыз. Енді бір 30 километр жүргенде Жыланды деген ауыл болады. Сол ауылдан өткеннен кейін бір 2-3 шақырымнан кейін Ақкөлге поворот болады. Міне келіп қалдық. Міне повороттың знагы 1 километр деп жазылып тұр. Анау алыстан көрініп тұрады мешіт. Жақындап қалдық. Келдік мешітке. Осыны көптен бір көрсек деп бір ойлап жүргенбіз. Ассаламу алейкум, құрметті туысқандар. Біз осы Ақкөл деген ауылдың мешітіне келіп тұрмыз. Семей қаласынан 30 шақырымдай аралықта 1907 жылы татар диаспорасының өкілі Сұлтан Фазылбековтың жеке қаражатына Меккеге қажылық жасағаннан кейін байырғы татар Сібір стилінде салынған көне бірегей мұсылман мешіті. Ақкөл мешіті жергілікті маңызы бар тарихи-мәдени ескерткіштер мемлекеттік тізіміне бекітілген. Бұл құнды жәдігер іспетті ғимарат көп жылдар бойы жұмыс істемесе де, тұрғындар бағалайтын ағаш сәулет өнерінің ерекше ескерткіші болып табылады. Мешіт бұған дейін апатты жағдайда болды. Жергілікті белсенділер, Семей имамдары жиналып тарихи ғимаратты сақтап қалу үшін жөндеу жұмыстарын жүргізуді ұйғарды. Жөндеу жұмыстары 2021 жылдың маусым айында басталып, оған толықтай кәсіпкерлер, белсенділер, ауыл тумалары, Қазақстан мен Ресейдің тұрғындары қаржылай көмек көрсетті. Ал енді мына көріп отырғандарыңыз Ақкөл ауылының жалпы көрінісі. Мұнда тұрған үйлерде осы мешітпен жасты болмаса да сол мөлшерлес ескі үйлер бар ғой деймін. Жалпы менің ойымша, бұл жерде бір туристік кешен жасаймыз десек болашақта. Бұл жұмыстарды әлі де жалғастырып, мына мешіттің сыртын үлкен площадка жасап, қоршап, жанындағы мына электр линияның бағандарын алып тастап, бір 100 метр жерден кабельмен кіргізу керек. Сонда әдемі болып тұрады. Бағаналар біраз көркін бұзып тұр. Екіншіден, сол көн ауланың ішінде мына көріп отырғандарыңыздай кішкентай бұрынғы заманның үйлерін қойып, қора жайы мен ішіндегі мүлкі мен мынау енді сол замандағы татар халқының өмірі деген сияқты этнографиялық музей қылып жасаса, мына мешітке байланыстырып, жалпы туристер келетін болса, содан кейін әрине 1 шақырым онша көп емес, 1 шақырым жолды асфальттаса, бұл әрине халықтан жинаған ақша анау мынауға келмейді. Бұл үкімет өзінің қамқорлығына алып, осы жерден туристік кешен жасаймыз деп ойласа, әрине солай жасауға болады. Тағы бір айтатын нәрсе, енді бұл ғимарат тек қана ағаштан салынғандықтан өрт қауіпсіздігі жағын қатты ескеру керек. Ішіне электр кабельдерін, олардың қосылып тұйықталатын жерлерін бәрі мұқият қаралу керек те, әр уақытта қадағалауда болу керек. Әйтпесе, осынша еңбекпен келген нәрсені бір күнде жоғалтып алуымыз мүмкін. Енді біз үлкен адам ретінде осындай ақыл айтып отырмыз. Қалай жасайсыздар, оны енді халық бар, үкімет бар, шеше жатар.